Армысыздар, тікелей эфирде ақпарат, студияда Ләйлә Дулатқызы. Каспий теңізі жағалауының Ресей мен іргелес тұсындағы қамыс өрті бірнеше күннен бері басылар емес. Атырау облысының Құрманғазы ауданында өрттің бірнеше ошағы анықталған. Олардың бірі Мақаш ауылдық округы, екіншісі Теңіз ауылдық округы аумағында. Аудан орталығы мен өрт ошағының арасы 50-60 шақырым ғана. Батпақты қамысты жер болғандықтан өртті сөндіруге тікұшақ тартылған. Ақмола облысы қайтадан қызыл аймаққа енді. Өңірде бір жұмада 554 адам ауру жұқтырған. Бұл алдыңғы аптамен салыстырғанда 19 науқасқа көп. Қазір ауруханаларда 455 адам кем қабылдауда. Мектеп оқушылары арасында да індетке шалдыққандар жетерлік. Оқу басталғалы 534 баладан коронавирус анықталды. Қазір 48 мектептегі 68 сынып карантинде. Оқушылар қашықтан білім алуға көшті. Өңірде екпе салдыру науқаны жалғасуда. Осы уақытқа дейін 87 мың ақмолалық вакцинаның бірінші бөлігін алған. Бұл екпе алуы тиіс тұрғындардың 70%. Ал еліміз бойынша қызыл аймақтар қатарында Ақмоладан басқа Павлодар мен солтүстік Қазақстан облыстары және Нұр-Сұлтан, Алматы қалалары бар. Павлодар облысында жыл басынан бері 145 сәби індетке шалдықты. Жалпы өңірде коронавирус балалар арасында тез таралып жатыр. Биылғы оқу жылында мектеп жасындағы 758 оқушы вирус жұқтырған. Соның салдарынан 136 мектепте 512 сынып карантинге жабылды. Дәл қазіргі уақытта 174 сынып сабақты онлайн оқып жатыр. 91 мұғалім ауырып қалған. Күн сайын 100-ге тарта адам стационарға жатқызылады. Мұнан бөлек жыл басынан бері 500-ден астам жүкті әйел коронавирус жұқтырған. Ал балалардың біреуі екі айдан бері жансақтау бөлімінде жатыр. Жағдайы әлі де ауыр. Айта кетейік, Павлодар облысы әлі күнге қызыл аймақта тұр. Австралияда коронавирус жұқтырғандардың саны өсіп жатыр. Виктория штатында соңғы бір тәулікте COVID 1838 адамнан анықталып, одан 5 адам қайтыс болған. Ал Мельбурнда ауруханаларға салмақ түсіп, фельдшерлерге көмекке елдің қорғаныс күштері тартылды. Дельта нұсқасының өршуінен тұрғындар бірнеше ай бойы локдаун режимінде өмір сүріп жатыр. Ал Швейцарияның Берн қаласында наразылық акциясы өтті. Шерушілер коронавирусқа қарсы жарияланған карантиндік шектеулерді алып тастауды талап етті. Оларды тарату үшін полиция резинке оқтар мен су атқыштар қолданған. Соған қарамастан ашынған топ Бернің темір жол станциясын басып алды. Жапонияда болған күші 5.9 балдық жер сілкінісі кезінде 30-дан аса адам жараланды. Сонымен қатар Токиода жерасты су құбырлары жарылған. Пойыздар рельстен шығып, метролардың да қызметі тоқтап қалды. Осыған байланысты жолаушылар діттеген жеріне дер кезінде жете алмай темір жол станцияларында қалды. Зілзала ошағы Токиодан шығысқа қарай орналасқан Чиба префектурасында анықталды. Дегенмен аймаққа цунами қаупі төніп тұрған жоқ. Жаңа премьер-министр Фумио Кисида Твиттерде мәлімдеме жасап, халықты соңғы ақпаратты тексеріп, өз өмірлерін сақтау үшін әрекет етуге шақырды. Оның сөзінше, бұл 2011 жылдың наурызынан бергі ең қуатты жер тербелісі екен. Ресейде инфляция бірнеше айдан бері үздіксіз көтеріліп барады. Ал қыркүйекте оның деңгейі 5 жылдық рекордты жаңартып, 7.5%-ға жақындаған. Көрші елде 2016 жылдан бері баға мұнша жылдам өспеген. Экономистердің айтуынша, осындай жағдай бүгінде Ресейге ғана емес, әлем экономикасына да тән. Яғни өзге елдерде де түрлі төлемдер мен жеңілдетілген несие беру қарқын алып, өндіріс оған ілесе алмай отыр. Сонымен қатар кейбір мемлекеттердің валюталарымен бірге рубль де әлсіреп, қымбатшылық себеп болуда. Ел жаңалықтарына оралай, Қызылорда облыстық қоғамдық кеңес мүшелері өңірдегі газ бағасын төмендетуді талап етіп отыр. Былтыр көгілдір отынның бір текше метрі 21 теңге болса, биыл 2 теңгеге арзандады. Бірақ табиғи монополияларды реттеу департаменті Қазтрансгаз аймақ компаниясының тарифті 44%-ға дейін төмендетуге мүмкіндігі бар деп есептейді. Көршілес Атырау, Ақтөбе облыстарында оның бағасы 7 теңге, 12 теңге болғандықтан бізде бұл жерде 21 теңге болғасын көп деп. Екі рет бағаңызды түсірдіп жолдама берген нұсқама, бірақ оны олар орындамай отыр бір-екі жылдан бері. Жобада көрсетілген тарифті көтергені үшін газ таратушы мекеменің өзі онсыз да тұтынушыларға 1,5 миллиард теңгедей қарыз. Компания тұрғындарға келтірілген залалды өтеуге міндеттелген. Алайда бұл мәселе сотта қайта қаралып жатыр. Ал көгілдір отынның бағасына қатысты Қазтрансгаз аймақ басшыларының айтар өз уәжі бар.
оңтүстік өңірлер мен батыс өңірлерді салыстыратын болсақ, біз Қызылордада ортасында тұрмыз. Баға ондай қымбат емес. Көбінесе қазір пайдаланып отырғанымыз Бейнеу Базовый Шымкент газопроводының газ құбырынан газ тасымалдап отырмыз. Аягөз қаласының экс-әкімі Қуаныш Азыханов 5 ай қамаудан кейін босатылды. Сот оның арызын қанағаттандырып, бас бостандығынан айыру жазасын айыппұлмен өтеуге ауыстырған. Қала әкімі болған Қуаныш Азыхановқа 1 миллион 200 мың теңге көлемінде пара алды деген айып тағылған болатын. Тергеу мен сот 9 айға дейін жалғасқан еді. Нәтижесінде 4 жыл 5 айға дейін бас бостандығынан айыру жазасы кесілген еді. Алайда Семей қаласының соты оның денсаулығына байланысты және қамауда болған кездегі тәртібін ескеріп, босату туралы шешім шығарды. Шардара су қоймасы тарихи жәдігерлерге толы. Көл жағалауындағы нысандар күз айларында, яғни су едәуір тартылған кезде көрінеді. Бұл Ақтөбе 2 деп аталатын қазба жұмыстарының нәтижесінде мүйісте бірқатар артефактілер пайда болған. Атап айтқанда тұрмыстық заттар, қыш құмыралар, кірпіштер мен кәрі жүйелері, тіпті адам сүйектері де табылған. Археологиялық экспонаттар аудандық тарихи өлкетану музейінің қорына тапсырылды. Мамандардың тұжырымы бойынша көне заттар 6-8 ғасырларға тиесілі. Академик Байтанаев бастаған экспедиция келгенде табылған тас мүсінді, яғни балбал тас, тағда басқа жәдігерлерге алғашқы сараптама жүргізе отырып, 7-8 ғасырларға тиесілі жәдігер деген ғылыми негізде анықтама беріп өтті. Археологтардың айтуынша, бұған дейін де Шардара жерінен бірнеше қалашықтар мен тұрақтар, қорымдар кездесіп, Қарахани дәуіріне қатысты құнды жәдігерлер табылған. Тарихи нысаннан кейінгі жылдары қыш құбыралар, түрлі тұрмыстық бұйым сынақтары да кездескен. Жалпы Шардара аумағы алдағы уақыттарда қосымша зерттеулерді қажет етпек. Сонда ғана көне жәдігерлердің көмбесіне айналған бұл орынға қатысты нақты ғылыми деректер пайда болуы мүмкін, дейді мамандар. Арнайы жастармен экспедиция құрып, сол тарихи жәдігерлерді жинақтап, оны тарихи өлкетану мұражайына тапсырылатын болады. Бұның басты мақсаты осында табылған тарихи жәдігерлер арқылы еліміздің тарихын, оның мәдениеті туралы жастарға арғарап насихаттау. Белгілі актер және режиссер Қазақстанның халық әртісі Досхан Жолшақсынов отан орденімен марапатталды. Өнер қайраткеріне бұл марапат мемлекет басшысының жарлығымен ұлттық мәдениетке, кино саласына және театр өнерін дамытуға қосқан айрықша еңбегі үшін берілді. Алматыға арнайы келген мемлекеттік хатшы Қырымбек Көшербаев актерді мерейлі 70 жасымен құттықтап, кеудесіне орденді тақты. Салтанатты шараға мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұловамен қатар белгілі өнер майталмандары мен қайраткердің достары қатысты. Досхан Жолшақсынов театр сахнасында және кинода 200-ден астам рөлді сомдаған. Сонымен қатар халық әндері мен қазіргі қазақ композиторларының әндерін шебер орындаушы ретінде де кеңінен танымал. Ұлттық кино өнерінің дамуына өз үлесін қосты. Ол Гауһартас, Даладағы қуғын, Алтын күз, Суымпа, Ақпарыстың ұрпақтары, Көшпенділер, Біржан сал және басқа фильмдерге түсті. Түсініп қарайтын көрермендеріме рахмет айтқым келеді. Өнер шын мәнінде халықтығы екенін сіздер арқылы келер ұрпақ, келер өнер жолына келетін келер ілек осыны сіздер арқылы мойындау керек. Сонда біздің өнеріміз де, өнерпазымыз да өседі. Әзірге осы кезекті шығарылым 17:00-де жүздескенше.